2024 жылы пенсияда не өзгереді? 2024 жылы минимальная заработная плата 85 мың теңге, МРП 3692 теңге, прожиточный минимум 43407 теңге, яғни күнкөріс деңгейі, және минималды пенсия 28215 теңге болады. Сәйкесінше, солидарная, яғни жасына байланысты пенсияны есептеу үшін қолданылатын 55 МРП-ның мөлшері 203.060 теңге болып өзгереді. 203.060 теңгені 36 айға көбейтсек, 7.310.160 теңге бұл 3 жылдық пенсияның максималды суммасы болуы керек. 55 МРП-ны 3692-ге көбейтсек, 203.060 теңге шығады. Бұл бір айға максималды солидарная пенсияның суммасы. 43.407-ні 105%-ға көбейтсек, 45.578 теңге бұл бір айға максималды базалық пенсияның суммасы. Енді 43.407-ні 70%-ге көбейтсек, 30.385 теңге бұл бір айға максималды жинақтық пенсияның суммасы. Базалық пенсияны есептеу үшін прожиточный минимумның, яғни күнкөріс деңгейінің 65-105% стажға байланысты есептеледі.